тоқты, бүгін ашуға бой алдырмаңыз, астарлап сөйлеуге құмарта бермей, ойыңызды ашып айтқаныңыз да дұрыс болады. Торпақ, ұсақ түйекті ойлап, уайымға салына бермеңіз, достарыңыздың кеңесіне жүгінгеніңіз жөн. Егіздер, бар қиындықты артта қалдырыңыз, жаңа өмірге батыл қадам жасаңыз. Шаян, қателесіп жүрсіз, жан-жағыңызда жүргендердің бәрі қас жауыңыз емес, тек олармен жақсылап араласып, тіл табыса білу керек. Арыстан, көптен күткен арманыңызға қол жеткізесіз, бірақ асқақтап кетпегеніңіз жөн, әйтпесе абыройыңыз айрандай төгілуі мүмкін. Бикеш, мейірімділігіңізді пайдаланып, істі өз пайдасына шешкісі келетін жандар көп болуы мүмкін. Таразы, бүгін бідіретін жұмысыңызды үлгермей қалуыңыз мүмкін, сондықтан қызмет орныңыздан көмекші сұрағаныңыз жөн. Саршаян, бұл күн іс сапарға қолайлы болмақ, жұмыстарыңызды да сәтті ақталатын болады. Мерген, болашаққа деген жоспарыңызды әзірше өзгелерге айтпағаныңыз жөн. Тауешка, отбасыңызға көбірек көңіл бөліңіз, бұл күніңізді бала тәрбиесіне арнасаңыз да артықтық етпей. Сұқойғыш, дос пен қасты ажырата біліңіз, кез келген жанға сене бермегеніңіз жөн. Балық, сіздің еңбегіңізді иемденіп жүргендер бар, сондықтан абай болыңыз, оларға дер кезінде қарсы шыққаныңыз абзал.